Павлодарлық дәрігерлер оқушыларды жол көлік апатынан қорғап қалған тәртіп сақшысын Астанаға ауыстыру туралы шешім қабылдады. Еске сала кетейік, оқиға өткен жұма күні Астана-Павлодар тас жолында болған еді. Балалар мінген автобусты қалаға алып келе жатқан патрульдік полиция көлігі қарсы бетке шығып кеткен КамАЗ жүк көлігімен соқтығысқан болатын. Салдарынан Баянауыл аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкері Мұрат Нұрсейітов ауыр халде қалалық аурухананың жансақтау бөліміне жеткізілді. Бірнеше операция жасалған полицейдің жағдайы тұрақты ауыр күйде қалып отыр. Аяғы сынған сан сүйегі, сол кеуде жағы соғылған жарақаты бар, бас жарақаты сотрясение головного мозга дегеніміз. Қазір түгел ем шаралары өткізілді. Бүгінге жағдайы жалпы ауыр. Стабильный тяжелый дейміз. Енді астанадары бірінші қалалық ауруханаға ауыстырамыз. Республиканский санавиация бойынша